Азаматтар мемлекет басқару ісіне мейлінше араласуы керек. Себебі биліктің бастауы халық. Халық айтса, қалт айтпайды. Ал саяси жаңғырудың бірден бір жолы сайлау. Сынға ұшырағанымен сенім сетінемеген басқаша сайлау. Жаңа талапқа сай таңдау. Партияда жоқ азаматтар мәжіліске ғана емес, жергілікті өкілді органдарға да сайлана алмайтын болды. Мұны ашық мойындауымыз керек. Соның салдарынан халықтың сайлау науқанына қызығушылығы күрт төмендеді. Сайлауды керек қылмайтын адамдардың қатары көбейді. Олар өздерінің дауысы маңызды екеніне, ел өмірін жақсартуға ықпал ете алатынына сенбейтін болды. Ал сенім құдіретті күш. Ол сеңгір тауды да қозғайды. Сол қозғаушы күшті қайта ояту керек. Әр адам елдік мүддеде шет қалмай, шешім қабылдауға атсалысқан абзал. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында бұдан былай депутаттардың 30% мажоритарлық тәсілмен жасақталатынын жариялады. Мажоритарлық және пропорционалдық сайлау жүйесінің маңызы неде? Біріншіден, мына өңірлерде әсіресе халық пен әкімнің арасындағы алшақтық байқалды. Әсіресе біз қаңтар оқиғасынан да оны көрдік. Мына әкімге сенім, әкімнің жалпы Бұхарамен араласуы, осы екі диалогтың алшақтағанын байқадық. Мұның басты себебі көбінесе әкімдер орталықтан сайланған, халық оны білмейді, немесе халық тарапынан бұл әкімге сенім жоқ. Біріншіден. Екіншіден, бұл мәслихат депутаттарына да байланысты, өйткені мәслихат депутаттары партиялық тізіммен келгеннен кейін көбінесе депутаттың атын түгіл түрін де білмейтін жағдайларға да жетіп жатып. Рас, халық қалаулысы болу орнына халық оларды таба алмай қалды. Бұқараның мұң мұқтажын билікке жеткізуге құлқы жоқ. Содан ұялы телефон амалы таусылғандардың трибунасына айналды. Мінбер іздеп әлекке түспей-ақ әлеуметтік желіге жүгінеді. Ашығын айтсақ, қазір жұрт депутаттарды аса тани бермейді. Осындай жағымсыз жайттарды ескере отырып, мен аралас сайлау жүйесіне көшуді ұсынамын. Сол кезде барлық азаматтардың құқығы толық ескеріледі. Сонымен ендігі жерде мәжіліс корпусының 70% пропорционалды, қалған 30% төте тәсілмен іріктеледі. Ал облыстық мәслихаттарда 50-50. Тек аудан мен қалаларда толығымен мажоритарлық сайлау өтеді. Ол дегеніңіз, әркім тәуелсіз кандидат ретінде саяси науқанға қатыса алады. Я басқа адамға дауыс береді. Енді уәдесін орындамағандар орнынан алынады. Мұны императивті мандат деп атайды. Сөзбен істі сәйкеспесе, халық қалаулысы деген абыройға да лайық емес. Демек сайлаушылардың мүддесі барлық деңгейде ескеріледі. Начнется именно борьба за личности. Тұлға үшін талас басталады. Демек әр партия өз қатарына қоғамда беделі мен сыйы бар адамды қабылдауды мақсат тұтады. Бұрынғыдай зауыт басшысы, мектеп директоры, шаруа қожалығы дегенде лауазымына қарай орын бермейді. Яғни партияның негізгі миссиясын атқаратын азаматтар шығады. Олар халықтың сұранысына сай жұмыс істейді. Өзекті мәселелер көтеріп, нақты шешу жолдарын қарастырады. Міне сонда орталықта да, жергілікті жерде де саяси өмір қайнай түседі. Қысым болған соң атқарушы билік қимылдай бастайды. Ал негізгі билік Бұқараның жағдайын бағамдау арқылы бағдарлама жасап, жоспар түзіп, тұжырымдама бекітуі керек. Бізде соңғы 15-20 жыл көлемінде олай болмады. Өйткені шешімдер жоғарыдан төмен қабылданатын, керісінше төменнен жоғары болуы тиіс. Енді президент айтқан саяси үдерістер осыны үлгітеді. Өткеннен аз кем. Елде әуелі төте сайлау өтті. Кейін аралас. Бүгінде теңіріктеу. Пропорционалды мажоритарлық тәсіл тұңғыш рет 1999 жылы парламент мәжілісі сайлауында қолданылды. Сосын 2004 жылы тағы 3 жылдан соң ата заңға түзету енгізіліп, заң шығарушы органды сайлау тек пропорционалды жүйеге ауысты. Енді кезекті өзгеріс. Халық таразы уақыт төреші ғой. Пропорционалды және мажоритарлы жүйе қатар қолданылса, саяси партиялардың рөлі сақталады. Олар еліміздегі азаматтық қоғамның басты институттарының бірі ретінде қала береді. Сонымен бірге бұл жүйе сайлауды әділ өткізуге және мемлекетті тиімді басқаруға мүмкіндік береді. Аралас сайлау үлгісі азаматтардың саяси белсенділігін арттырып, елімізді жаңғырту үдерісіне жұмылдыра түседі деп сенемін. Барлық партияларды қоса алғанда енді 1,5 миллионнан адам аспайтын шығар, яғни партиядағы мүшелер. Бұл жерде енді бірқатар енді азаматтарымыздың кейбір мысалы партияларға мүше емес азаматтар бар. Олардың да мүмкін пікірлері осы тыс қалып атқан шығар. Сондықтан да олардың да өз ұсыныстарын енгізіп, олардың да өз өкілдерін тікелей сайлау жүйесіне, яғни қатыстыру мәселесі маңызды деп ойлаймын. Партиялардың сайлауда іріктелуіне қатысты талап та өзгерді.
саяси ұйымдардың мәжіліс пен мәслихаттарға өту шегі 7-ден 5 пайызға дейін төмендетіледі. Сондай-ақ дауыс беру бюллетендеріне бәріне қарсымын деген баған қосылады. Ал мажоритарлық жүйе бойынша мәжіліске әр облыс кемінде өзінің бір депутатын сайлай алады. Бәсекелестік болмаса белес жоқ. Парламенттің төріне тәуелсіз депутаттар келеді. Партияда жоқ. Сосын басқа да партиялар келуі мүмкін, халықтың қолдауына ие болған. Сол кезде әрқайсысы өзінің бағдарламасын немесе жаңа айтып отырған өңірдің проблемаларын ашық көтеріп, партиялардың арасында бәсекелестік болып, депутаттардың арасында бәсекелестік болып, заң сапалы болады. Немесе басқа да жаңа жүйелі проблемаларды көтеру одан әрі жаңағы кең етек алады деп мен өзім ойлаймын. Енді қазірде де оның бәрін көтеріп жатырмыз. Шектеу жоқ. Дегенмен де сол көбірек біз мына қоғамдағы фокус группалар дейміз ғой. Әр топтың мүддесін қорғайтын көбірек жаңағы саяси ұйымдар немесе тұлғалар келетін болса, мейлінше сол халықтың үні парламенттің төрінде естіледі. Бір адам, бір дауыс. Қарапайым қағида. Бірақ қарышты дамудың қадамы осы. Сондықтан байқаушылардың құқығы мен жауапкершілігін және қызметін заңмен реттеу керек. Себебі бұл институт саяси науқанның ажырамас бөлігі. Аумақтық сайлау комиссияларда маңызды рөл атқарады. Олар мұнымен кәсіби түрде айналысуы қажет. Халық сайлауға бару керек, өз таңдауын жасау керек. Ең бастысы сол әділетті болу керек сайлау. Сонда халық сайлауға шынымен де жеңетін болай. Әділеттілікке сенсе олар барады, әйтпесе біреу жеңетінін біліп тұра, қызығушылық азайды. Бізде ең сайлауға аз баратын ол екі қала ғой. Ол Алматы мен осы Нұр-Сұлтан қаласында ең аз баратын. Демек, сайлау тетіктерін жетілдірген жөн. Демократияның көрінісі ашық сайлау. Кім қайда жүрсе де еркін, кедергісіз дауыс беру керек. Көптеген ел таңдау жасаудың балама нұсқаларын ұсына алды. Электронды, мерзімінен бұрын, қашықтан және көп күндік дауыс беру деген түрлері бар. Президент осылардың қажеттігін зерделеуді тапсырды. Үгіт-насихатқа да жете ден қойған дұрыс. Әлі заңмен реттелмесе де әлеуметтік желіде жұмыс қызу жүріп жатыр. Соның ережесін бекітіп, заңдық негізде рұқсат етілген жөн. Реформа жасап жатырмыз деген атақ үшін ғана реформа жасаудың ешкімге қажеті жоқ. Біз бұл өзгерістерді жұртқа жақсы көріну үшін жасамаймыз. Құлаққа жағымды, бірақ орындалуы екі талай. Күмәнді көрсеткіштерге алданбаймыз. Халыққа көпірме сөз, бос уәде емес. Көзбен көріп, қолмен ұстауға болатын оң өзгерістер керек. Ал алданбаудың алдын алу амалы сірескен қалыпты бұзу. Саясатқа да, санаға да сілкініс керек. Елдік іске еркін ойлы азаматтар араласса, парламентте патриот партиялар отырса, мақсаттың орындалғаны. Бірақ ол үшін сізден бізден белсенділік талап етіледі. Сайлау шенділердің ғана шарасы емес. Елдің күші, селдің күші демекші. Дұрыс таңдау жасау ортақ мұрат.